Саидмумин Мадия. Будущее таджикского спорта в спортивном мире постепенно заявляет о себе новое имя. Саидмумин Мадия – молодой и талантливый боец из Таджикистана. Его упорство, дисциплина и желание доказать свою силу делают его одним из самых перспективных спортсменов своей страны. Мадия родился и вырос среди гор Таджикистана, где с ранних лет Мухтяр, внимательно слушай меня. Хоть команды стоп, все действия. Өте жоғары қарқынға айқасатын адам. Мах рук, размах ног, скажем так. Нақты бір жоспар бар ма, жоқ па, түсіну қиын. Қашықтан, міне, бірақ ол енді сұмдық жылдамдық бар, ұмтылады, бірақ бойдың алайын. Низкого. Точно больше. Мади. Осы ойнауында да шыдамай мүмкін. Әтсек болды, алыста сәт. Үшінші раундта бұл жігіттер өздерін қалай сезінеді екен? Уходит первого раунда. Иә, кетті. Колено, колено. Бұрыс соңғы. Міне, бірақ мұнда Поскользнулся, точнее. И сәл сәл да, метро Люблино. Қазір тек қана қарсыластың шабуылдарына жауап беру. Иә, міне, осы жерде әдіс жасап. Тем временем минут Арын бар Мадиевтің көздеп отыр. Для Мадиева. 40 секунд остается. Считанные Лена. секунды. И раунд завершен. Иә. Скорее всего, второй раунд. Я думаю, что боковой суд. Будет ли это по итогам трех раундов или же все зависит. Акцентированное попадание не было. О, сам не жданул. Иә, осыны күткенде болу керек. Тленов қарып алды. Рысбек сайд контроль және о, қаншама күш салғанын көрдіңіздер. О, мойынға өтті ме қол толықтай? Тағы да мойынға салып көреді бұл. Баунти поработать. Қаншама О, соққы. Такаев. Дауренбек Тоқтату керек. Такаев. Тоқтату керек болды. И очень здорово он начал, но все-таки предполагаю, что вес большим, либо же не таким уж большим, и сильно устал Самумбек Мадиев. Ну, это заслуженная победа Рысбека Тленова. Давай.